қатаң тонауға қатысты тағы бір жанжал оңтүстік Қазақстандағы Шардара ауданында да деп барады. Облыстық ішкі істер департаментінің алдына наразы топ жиналып, өз шағымдарын білдіруде. Бар түйткіл 90 айында тоналған осы аудандағы банк бөлімшесінен туындап отыр. Бұл қылмысқа қатысы бар деп полицейлер күдіктілерді қамауға алған болатын. Алайда айыпталушылардың жақындары, тәртіп сақшылары балаларымызды ұрып соғып мойындатты дейді. Толығырақ тілші материалында. Бұларды қазіргі уақытта жұмыс орны, креслосы қызықтырып отыр. Біздің балдарымыздың тағдыры қызықтырып отқан жоқ. Айыпталушылардың туыстары қорғаушылар қорлаушыға айналды дейді. Қамаудағы жақындар үшін жанын шүберекке түйіп отырған олар тәртіп сақшылары мәжбүрлеймін деп мүгедек етіп қоймаса болғаны дейді. Баламды көргенде өте ауыр жағдайда өзім болдым, танымай қалдым баламды. Укол салған, ұрған, соққан, бет аузын бәрі ісіп кеткен, басын көтере алмайды, денесі ауыр. Өзі тұрып әрең тұрып тұр. Сөйтіп тұрып жауап берді бірақ. Әрең дауыс шықты аузынан. Себебі мен бұл істе қатысым жоқ деп айтты. Наразы топтың бұл шағымын жеткізбеген жері қалмапты. Ішкі істер министрлігіне барған олар тергеу комитетінен ғана тұшымды уәж тыңдап қайтыпты. Ондағылар 10 күн ішінде жауап береміз деп уәде еткен екен. Ал алаңдап жүрген айыпталушының анасы болса, жергілікті құзырлардың есігін қағумен жүр. Тоналған банкте инженер-программист болып еңбек еткен ұлына ең болмағанда қорғаушыны қатыстыруды сұрануда. Астанада бүкіл есік ашық. Оңтүстік өңірінде біз үшін прокуратураның, ішкі істер департаментінің есігі жабық болды, ЭВС-тің есігі жабық болды. Біз үшін тек тамақ қана бер алдық. Балдарымызды 25 күн дегенде зорға көрдік. Дәлел жоқ осы дәлелге. Дәлел жоқ болған екен, табылмаған ақшасы, табылмаған жана дәлел болмаған екен, босатуын талап етеміз. Біздің көзімізше, біздің қатысуымызбен, қорғаушымен қайттан тергеу амалдарын жүргізсін. Біз сенбейміз, күмәнданамыз олардың осындай тергеу амалдарын жүргізгендеріне. Еске сала кетсек, бұл жанжал Халық банкінің Шардарадағы бөлімшесінен 63 миллион теңге тоналған сәтте басталған болатын. Полицейлер 3 айдан соң осы банктің 7 қызметкерін күдікті ретінде қамауға алды. Олардың арасында күзетшіден бастап менеджерлер, бөлімше жетекшісі мен филиал басшысы да бар. Аса ірі көлемде қаржыны ұрлады деген баппен қылмыстық іс қозғаған тәртіп сақшылары қолды болған ақшаның табылмағанын растады. Ал мәжбүрлеп мойындатуға қатысты тексеру жұмыстарын жүргізіліп жатқанын жасырмады. Полиция жағынан мәжбүрледі, ұрып соқты деген жайтты оңтүстік Қазақстан облысының ішкі істер департаментінің өзіндік қауіпсіздік басқармасының қызметкерлері тексеріп жатыр осы уәждерін. Мына күдікті азаматтардың туған туысқандары жазған және де прокуратурада айналысып тексеріп жатыр. Ал бұл кезде айыпталушылардың туыстары күдіктілер кінәсіз деп шардаралық тұрғындардан қол жинап жатыр екен. Бұдан бөлек мәжбүрлеп мойындатуға қатысты аудандық ішкі істер басқармасының маңында наразылық акциясын ұйымдастырамыз деп жоспарлап отыр. Мақсат Жақсыбайұлы, Бахадыр Тәжібаев, Виталий Зайнтенов, 7-ші арна, оңтүстік Қазақстан облысынан.